жалпы ондай қатысы бар адамдар табылмай жатса нөмірлей салуды ұсынды. Жалпы сіз қалай ойлайсыз, нөмірлеуге қалай қарайсыз? Енді кейбір шет мемлекеттерде ондай тәжірибе бар нөмірлейтін. Енді бізде бірыңғай болу керек қой, бірыңғай. Немесе кісілердің аттары, жердің аттары, ал енді цифрлы да көру болады, мүмкін бір қалаға тәжірибе жасап көру керек. Соны байқап ел жұрттың ойын біліп содан кейін барып айналдыруға болады. Ол қарастыру керек, оны қазір не деп айтуға болады? Қарастыру керек, оны адам атымен де қойған дұрыс шығар. Енді бәрі цифрлы деп жүрген ол біле түгелмен ғой. Әр нәрсенің өзінің жөні бар. Мен қарсымын. Неге? Менің ойымша Астана көшелері. Астанадағы? Астанадағы көшелердің атын адам атымен емес цифрмен қойған. Адамның атымен қойған дұрыс деп санаймын. Елбасының жаңағы ұсынысын қолдаймын толықтай. Цифрмен беруге де болады, онда тұрған ештеңе жоқ. Ол басқа мемлекеттерде де бар дүниежүзінде. Қолдаймын. Неліктен? Ау. Неліктен қолдайсыз? Неліктен қолдайсыз? Президент айтқан үшін ба әлде жалпы? Не, президенттің айтқаны үшін. Президент айтқаны үшін. Вот көшелер көбейіп жатыр. Бірақ адамдарға қазір адрестарды табу өте қиын. Сонымен нөмірін салса жақсы болар еді. Мен бұл сұраққа жөндеп дайындалып барып жауап берейікші сіздерге, жарай ма? Мен қазір дайын емеспін. Пікіріңіз жоқ қой? Жоқ, қазір дайын емеспін просто. Как президент сказал, значит, все правильно. А вы знаете? Я знаю, что во многих странах Европы, в Америке и так далее улицы не называют именами людей, а присваивают номера. Первую авеню, вторую авеню и так далее. Ну, я знаю, что у нас и в Алмате много улиц, которые 8-я линия, 7-я линия, они еще есть.